спорт жаңалықтарына кезек берсек. Конкурдан облыстық жарыс өтті. Түркістан облыстық ұлттық спорт мектебі ұйымдастырған жарыс әйелдер мерекесіне арналады. Осыған орай Түркістан облысының аудандарынан жасөспірімдер және ересек конкурс спортшылары жиналды. 1 метр биіктікке секіру бойынша сынға түскен 16 спортшының арасынан үздіктер ғана оза шапты. Ат құлағында ойнаған жастар түрлі күрделі әдістер орындап, кедергілерді аз уақыттың ішінде бағындыруға тырысты. Жарыс соңында 4 деңгей бойынша жарыс жеңімпаздары марапаттармен арнайы сыйлықтарға ие болды. Сонымен қатар ұлттық спорт мектебінің директоры аналар мен қыздар қауымына өзінің ыстық лебізін жеткізді. Әйелдер мерекесіне қарсаңында болып жатқан дүние. Себебі бұл осы спорт түрімен біздің өзіміздің ұжымның және де осы қала тұрғындарының осы спортпен айналысатын қыз бүлдіршіндеріміз бар. Соларға арнайы осы өткізіп жатырмыз жарысты. Жарыс өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Себебі біздің осы жас қыздарымыз, спортшыларымыз бұл спортты өзін жан тәнімен жақсы көріп, осы спортпен қазіргі таңда өзіміздің осы республикалық турнирлерде, чемпионаттарда жүлде орындарын көріп жүр. Енді тілейтінім осы қыздарымызға бүгінгі сәтті аяқтап, жеңіс тұғырынан көтерілсе деп. Және де осы мерекенің қарсаңында...